Жергілікті билік өкілін халықтың өзі таңдауы демократияның алғашқы баспалдағы. Дегенмен ел сенімі артқан ауыл әкімінің қолынан не келеді? Бюджет саяз басшы күрделі мәселені шеше ала ма? Жалпы бұл сайлауға халықтың көзқарасы қалай? Бұл сұрақтардың жауабын арна тілшісі іздеп көрді. Мен дұрыс халықтың арасынан шыққан елді ойлайтын адамды сайлаған дұрыс. Одан кейін жас адамды сайласын, Құдай уже кәрілерден шаршадық. Халк сайлауына енді активныймыз ғой. Сайлау керек болса сайлаймыз, береміз. Сайланса сайламыз. Ешқандай қарсылық жоқ. Бәрі ең бастысы орнымен істеп азаматтық тірліктерін, Қазақстанның азаматтық тірліктерін алға қойып жаңарта берсін. Міне ауыл әкімдерін осы халық танитын адам болса, білетін адам болса, қарапайым неден шыққан адамдар адам болса, сол сеніп не алса, сонда мен, конечно, қарсы емеспін. Халықтың пікірі осы, әкім елге жақын болса дейді, сөзі жоғарыға өтсе дейді, күрделі мәселелерді шешсе дейді. Ел тілегіне мемлекеттік құрылым сай келе ме? Бұл сұрақтың жауабын 10 жыл Созақ ауданын басқарған Созақбай Әбдіқұловтан сұрап көрдік. Ел басқару ісінде тәжірибесі мол басшы ауыл әкімінің қолында құзыреті болу керек дейді. Сонда ғана сайлағанның да сайланғанның да көңілі тоқ болады. Аудандарда біз әкім болып бастаған кезде денсаулық саласы, білім саласы, спорт саласының бәрі ауданның әкімдігіне бағынышты болатын. Бюджеті де алып тағайындауы да қызметке. Ал қазіргі таңда денсаулық саласын облыс алды. Енді ол ертерек сол денсаулық саласы облыстан қадағалану керек дегенмен. Қазір биылғы жылдан бастап білім саласы мен спорт мектептерінде облыстық бюджетке алынды. Яғни ауда ол селі әкім түгіл ауданның әкімдігіне бағынбайды. Себебі ол босат алмайды, оған шара қолдана алмайды. Оны тағайындайтын да облыстың көлемі. Сондықтан бұл мәселе қиындықтар туғызады. Ал енді жаңағы өзіміздің бала сайлап алғаннан кейін сол баламыз сол елдің экономикалық, әлеуметтік, тұрмыстық жағдайын көтере ала ма? Соған ол маман дайын ба сол әкім? Ол да үлкен мәселе. Осы мәселенің барлығы бүгінгі күні сұрақ ретінде туындап тұр. Дамыған елдерде жергілікті билік өкілін халық сайлауы жақсы жолға қойылған. Халықтан шыққан өкіл мәселелерді шешуде белсенділік танытады, сайлаушыларының сенімін ақтауға тырысады. Түбінде бұл сайлауға келеміз. Барлық мемлекет басқа жол жоқ. Осы сайлаумен келатыр өркениеттердің бәрі облыстың әкімі, ауданның әкімі, селоның әкімдерінің бәрі сайлану керек. Түбінде осыған келеміз. Оған бірақ жаңа халықтың деңгейін көтеріп алуымыз керек. Тағы да мына сайлаудан бұрынғы село аудан әкімдерін сайлағандай бұл дұрыс емес екен. Бұл болмады. Біздің неміз келмейді екен жағдайымыз, менталитетіміз деген немен тоқтатып тастаса, ол да дұрыс болмайды. Сондықтан бұл мәселенің бәрін ойланып, енді ел президент осыны өзінің төл перзенті деп отыр ғой, қазіргі президенттің осыны шығарып отыр, ойланып тотқан болу керек. Бірақ жаңағы мәселелер шешілмей, бұл мәселе сайлау жақсы болады деп айту өте қиын. Жергілікті билік өкілін тікелей дауыс беру арқылы сайлау елімізде алғаш рет қолға алынып отыр. Облыстың 16 ауданындағы 181 ауылдағы 60 сайлау округі бойынша саяси партиялардан 76 азамат, ал өзін-өзі ұсыну бойынша 154 үміткер тіркелген. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.